Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымыз математика 2 сынып 76 сабақ. Бұл жерде бөлу амалының компоненттері арасындағы өзара байланыс. Сен бөлу амалының компоненттері арасындағы өзара байланысты білесің. Сурет бойынша бөлінді құр және оның мәнін тап. Осы теңдіктегі сандар нені білдіреді? Бірінші есептің асы 15. Бұл жерде бізге 15 бөлінген 3 тең 5, яғни 1, 2, 3, 4, 5. 3 шаршыдан 5 бөлек шаршы тұр. Сондықтан біз 15 бөлінген 3 тең 5 деп аламыз. Бұл жерде 15 бөлінгіш, 3 бөлгіш, ал 5 бөліндінің мәні болады. Ал бұларды орнына ауыстырсақ та сол мән шығады. Яғни 15 бөлінген 5 тең 3. 15 бөлінгіш болады, 5 бөлгіш, яғни 3 бөліндінің мәні. Енді екінші бөліміне келсек, бірінші есептің 4 бөлінген 2 тең 2. Яғни азайту мәнін азайтумен есептеп көреміз. 4 алу 2, бұны 2-ні 2 рет аламыз. 4, 2 алу 2, 2 алу тең 0. Ал екінші есемізде 10 бөлу 5. Яғни жауабы 2 болады. Яғни 15-ті 2 рет алып тастаймыз. 10-нан аламыз 5, 5-тен 5 алсақ 0 болады. 14 бөлінген 7 тең 2. 2 болады. Тең 14 алынған 7. 7 алу тең 0 болады. Бұл жерде де осылай. Кейінгі есеміз 24 бөлінген 6 тең 4. Бұны 6-ны 4 рет аламыз. 24 алу 6, алу 6, алу 6, алу 6 тең 0 болады. Ал 6 бөлінген 3, 2 болады. Яғни 3-ті 2 рет аламыз. 6 алынған 3, алу 3 тең 0 болады. Осылай біз барлық осы есептерді бөлінгіш, бөлгіш, бөліндіні орнына ауыстырсақ та, яғни бұл жерде 2 түрлі жолмен, азайту жолмен есептеп шығарған. Сіздерге түсінікті болу үшін балалар. Екінші есеп 12 бөлінген 3 тең 4. 4 болады. 12 бөлінген 3. Яғни бұл жерде әр суретке сәйкес бөлінді құр және жаз дейді. Бұл жерде 3 жерде 4 қуыршақтан тұр дейді. Сондықтан бұл жерде барлығын санаңыз 12 қуыршақ болған, 12 бөлеміз 3 жерде тұрған бөлінгіш тең 4 бөліндінің мәні 4 қуыршақ шығады. Одан кейінгі суретте 1, 2, 3, 4. 4 жерде 2-2-ден қуыршақтар түрі. Бұл 8 болады. 8 бөлінген 4, 2 болады. Бұны 8-ді 2-ге бөлсек те 4 шығады, 8-ді 4-ге бөлсек те 2 шығады. 2 жолмен шығарсақ та болады. Бұл жерде балалар топ-топ болып тұр. 3 жерде, яғни 5-еуден болып тұр. Яғни 15 бөлінген 5 тең 3. Ал мына жерде ойыншықтар 4 жерде 3-3-еуден тұр. Яғни 12 деген сөз. 12 бөлінген 3 қуыршақ аюды тең болады 4 болады жауабы. Келесі есебіміз бұл үшінші есеп, яғни теңдікті оқы. 8 бөлінген 4 тең 2. Бөлу амалының компоненттерін ата дейді. Бөлінгіш 8-ді бөліндінің мәні 2-ге бөл. Мәнін 8 санынан 2-2-ден азайтып отырып тап дейді. Бұл асы 8 бөлінген 2 тең 8 алынған 2, алынған 2, алынған 2, алынған 2. Яки 2-2-ден азайтып отырып есептеп теңдеуді шығарамыз. Ал екіншісі бөлімінде бөліндінің мәнін 2-ні бөлгіш 4-ге көбейт деген. Яғни бұл жерде қосамыз. Көбейту қосумен алмастырып мәнін табамыз. 2 көбейту 4 тең 2 қосу 2 4-ге 4, 4-ге қоссақ 2-ге қосақ 4, 4-ге 2, 6, 6-ға 2 қосақ 8. Яғни осы көбейту бөлгішті көбейту 4-ге көбейту арқылы біз мәнін таптық. Яғни бұл жерде 8 бөлінгіш, 4 бөлгіш, 2 бөліндінің мәні бұл есептеледі. Ал төртінші есебіміз, келесі төртінші есебіміз, бұл барлығы бізге есеп мәселе берілген, бар есепті оқы дейді. Сызбасын салып, оны шығар. Мұғалім 18 баланы бірнеше топқа бөлді.
сонда әр топта 6 баладан болды. Мұғалім балаларды неше топқа бөлді? Барлығы 18 бала, әр топта 6 баладан. Неше топ екендігін табамыз. Шешілуі 18 бөлу 18-ді 6-ға бөлеміз. Яғни үшеуден. Әр топта бізге 3 баладан 3 топқа бөлінеді екен. 6 баладан 3 топқа бөлінеді екен. Келесі есебіміз бұл 5-ші есеп. Яғни бұл жерде берілген өрнектерден тура теңдіктер құр деген. Бөлінген өрнектерден тура теңдіктер құр деген. Яғни бөліп шығамыз. 4-ті көбейту 8 болады. 8-ге 4-ті болса 2 болады. 24 алу 6 8, 11 алу 9. Яғни бұл жерде бірінші 4-тен көбейту 2 мен 24 алу 6, 8-ге 8 тең екен. Екеуі теңдік құраймыз да, 8 тең 8. Екі есепте тең болады екен. Ал екінші есеп 8 бөлінген 4 пен 11 алынған 9-ды 2 болады екен. 2 жақ теңдеуіміз бірдей шығу керек. Екі есебімізде 2 тең 2 болады. Бұл есебіміз шықты. 6-шы есеп. Қазақша күреске бір ауылдан 15 бала, екінші ауылдан 18 бала қатысты. Бірінші күні жарыстан 12 бала шығып қалды. Жарысты неше бала жалғастырды? Яғни бірінші ауылдан 15 бала деп аламыз, екінші ауылдан 18 бала шығып қалды, 12 бала жалғастырды. Қаншасы жалғастырғанын табуымыз керек. Шешуі 15 пен 18 барлық баланы қосамыз, екі ауылдың балдарын. Одан кейін оны 12-ден алып тастаймыз. 33 болады, 33-тен 12-ні алсақ 21. Яғни жауабы жарысты 21 бала жалғастырған. Келесі есебіміз 7-ші есеп. Орнына тиісті санды қой дейді. Яғни бізге үлгі берілген 24 алу 6, 6-ны 4 рет алған. Тең 0, яғни 24-ті бөлеміз 6-ға, жауабы 4 сан шығады. 4 сан шығады. Бұны 4 көбейту 6, 24, 24-ті 4-ке бөлсек те 6 шығады. 24-ті 6-ға бөлсек те 4 шығады. Яғни бөлінгіштік бөлік компоненттерін екі түрде шығарсақ та, бөліндінің мәні бірдей шығады екен. Екінші 35 алу неше рет алған? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 рет. Яғни біз 7 саны болса, 7-ні 5 рет алған. Бұл жерде тең 0, 35 бөлінген 7, мәні 5 шығады. Яғни 5 көбейту 7, 35. 35-ті 5-ке бөлсек те 7, 35-ті 7-ге бөлсек те 5. Бөліндінің мәні бірдей шығады екен. Балалар, келесі есебіміз 8-ші есеп. Бірліктерін қосқанда 15, ал ондықтарын қосқанда әртүрлі бір таңбалы сан шығатындай етіп, екі таңбалы сандардың 3 қосындысын жаз. Олардың мәнін тап. Қосуды азайтумен тексер дейді. Яғни біз 15 бірліктен 6 ондықтарды қосқанда әртүрлі бір таңбалы сан шығатындай ету керек екен. Мен 6 бірлік және қосу 9 бірлік тең 15 бірлік деп алдым. 15 бірлікті жалпы. Енді бізге 3 ондық пен 5 ондықты қосқанда 8 ондық, 2 ондық пен 4 қосқанда 6 ондық, 7 қосу ондықты 1 ондыққа қосқанда 8 ондық шығады. Яғни мен 10 санынан аспадым, ондықтарды алдым. Осы 10-ға дейін сандар. Бұл жерде бірінші 3 ондық пен 6 ондықты 36 болады мына жерде. Ал стрелкамен көрсетіп қойған балалар, көріп алсаңдар болады. 5 ондықта 9 бірлікке қосқанда 59, 36 қосу 59, 95. Және 3 қосындысын жаз дейді. Яғни бұл екінші қосындысы. Бұл 26, яғни 4, 9, 49. 26, 49 болса 75. Бұл жерде 7 бірлікпен 7 ондықпен 6 бірлік 76, 1 бірлікпен 9 ондықпен 1 ондықпен 9 бірлік 19, 76, 19, 95. 95-тен 59-ға тексереміз. 95-тен 59 алсақ 36, 75-тен 49 алсақ 26, 95-тен 19 алсақ 76. Яғни қосуды азайтумен тексердік. Бірінші қосу түрінде, екінші азайту түрінде есептеп шығарып тексеріп алдық балалар. Сонымен бүгінгі сабағымыз бітті балалар. Келесі кездескенше сау болыңдар.